Таңғы лобос қымбатты көрермен, Елорда төрінен таңшолпандарға жалғастырайық, бірақ тақырып әлі де Алматы жайында болмақ. Алматыда халықаралық физик батылыс олимпиадасының жеңімпаздары анықталды. Білім бәйгесі Қаныш Сәтбаев атындағы Қазақ ұлттық техникалық университетінде ұйымдастырылды. Иә, жеті кезеңнен тұратын сайысқа 120 оқушы қатысты, олар 30 топқа бөлініп, физика пәнінен білім жарыстырды. Биыл екінші рет ұйымдастырылған олимпиадаға елімізден өзге Ресей, Беларусь, Өзбекстан, Қырғызстан, Башқұртстан республикасының білімді оқушылары бақ сынады. Негізінен олимпиадалар бұл тек қана бір оқушыға байланысты және теориялық болып табылады. Ал әрине Қазақстанның болашақ экономикасы дамуы үшін теория жеткіліксіз. Ол үшін әрқашан бізде практика керек, және командада жұмыс жасай білу керек, тайм менеджмент болу керек. Яғни менің ойымша бұл батыл оқушыларды қандай да бір жаңа қасиеттерге үйретеді. Мен үшін өте қиын болды. Себебі мысалы бір есепті айтайын, кубик Рубика болады, оны аударады да, және аударған кезіндегі оның ығысуын анықтау қажет. Оның аударған кезіндегі үйкеліс күшін, ауа кедергісін барлығын есептеп, нақты мәні шығару керек болғанды көрген кезінде өзім қатты қорқып қалған.